Желтоқсан көтерілісі 1986 жылы 16-19 желтоқсан аралығында Алматыда болған қазақ жастарының Кеңестік Социалистік Республикалар Одағы үкіметінің отаршылдық, әміршіл әкімшіл жүйесіне қарсы наразылық қимылдары көтерілістің басталуына Мәскеудегі орталықтың республика халқының пікірімен санаспастан Ресейдің Ульянов облыстық партия комитетінің бірінші хатшысы Геннадий Колбинді Қазақстан Компартиясы орталық комитетінің бірінші хатшысы етіп тағайындауы түрткі болды. Тәртіпсіздікпен қырғынға ұласқан жиынға қатысушылар республика басшысы лауазымына жергілікті халықтың өкілін тағайындауды талап етті. Дінмұхаммед Ахметұлы Қонаевты орнынан алғаннан кейін сол Колбин әрине басқа ұлт өкілі болған күннің өзінде де біздің елдің азаматы емес, басқа азаматтың келгеніне әрине бүкіл халықты оның арасында жастардың ашуын келдірді. Сонан соң сол 86 жылы бізге 16 желтоқсан күні, біз негізі 16-сынан 17-сіне қараған түні шықтық қой, 16 желтоқсанға қараған түні бізге жатақханаға 2-3 адам келіп, сондайда сондай жағдай болып жатыр. Ертең ол кезде Брежнев алаңы деп аталатын, сол алаңға шығуға бізді шақырды. Біз сол 16-сынан 17-сіне қараған түні 2-ші қабаттан түнгі сағат 1-лерде секіріп түстік та, одан біз алаңға бардық. Әрине ол барғанда да жайдан жай бармайсың. Сол кезде айтылды бізге, егер бір-бірінің қолдарынан ұстап, және де плакат жазып шығатын болсаңдар, ол бейбіт түрде митингі болып есептеледі, ешкім теспейді деген сондай бізге сондай хабар келді. Сонан біз барлығымыз бір 40 шақты студент айтты, осы Абай көшесімен арғы жақтан жұмысшылар келе жатыр, солармен еріп кетеміз. Шынында да біз шыққан кезде арғы жақтан жұмысшылар келе жатыр екен, сол жұмысшылармен еріп біз Брежнев алаңына бардық. Күлия Исабекова сол жылдары 22 жастағы Абай атындағы Қазақ педагогикалық институтының 3-ші курс студенті еді. 37 жыл өтсе де желтоқсан оқиғасын әлі естен шығармаған. Біз сол түнгі сағат 1:30-нан таңертеңгі сағат 7-ге дейін сол жылы қатты аяз болды, біз сол алаңда тұрдық. Тұрған кезде қазір қалқанды біз өмірімізде бірінші рет көрдік. Қалқан ұстаған бір мыңдай деп айтсам өтірік емес жас солдаттар бізді қоршағысы келіп тұр, және де дубинка деген сөзді де бірінші естік, және оны да бірінші рет көрдік. Қолдарында дубинка бар, сонан бізге қайта қайта бізді қоршап алғысы келеді, бірақ біз өзіміздің қоршауымызды қайтадан кеңейтеміз, енді аяғымыз тоңып тұр, сондықтан бір бірімізбен аяғымыз жылыту үшін осылай сол жалпы айтқанда бізді қоршатпай біз сол жерден аман есен шығып жатақханаға келдік. Бірақ жатақханаға келе жатқан кезде 2-3 Сәуле Сатыбалдиева, Ғалия Есенқұлова, сосын Нұрлан деген үш жігітіміз сол кезде жоғалып кетті. Өйткені олар шамалы шетке шығып кетсе болды, сонда ұстап алып кеткен екен. Осындай тәуелсіздік мемлекет болып кететінімізді, осындай керемет бақытқа кенелетінімізді ол кезде, тура сол кезде білген жоқпыз. Бірақ кейіннен әрине осы тәуелсіздіктің әйтеуір бір тамшыдай болса да үлес қосқаным үшін мен әлі күнге дейін өзімді бақытты деп санаймын. Күлия Мұсабекқызы бүгінде нөмір 36 мектеп лицейде бастауыш сынып мұғалімі болып жұмыс істейді. Ата-бабалар ғасырлар бойы аңсаған тәуелсіздікке қол жеткізу жолында өзінің аз да болса үлес қосқанына мақтанады. Достық үйінде жастармен өткен кездесу барысында Анау Лағаты қоғамдық бірлестігінің төрайымы Мәруаш Сағындықова қадірлі мейманға құрмет көрсетіп, иығына орамал жапты. Нара Бенова, Ризабек Жақыпов, арнайы жаңалықтар үшін.